Кентау қаласының қара шаңырағы саналған Ашысай ауылында жаңа жұмыс орны ашылмақ. 1927 жылы кеншілер орталығы болып құрылған ауыл маңындағы өндіріс орындарының барлығы бүгінде қирандыға айналған. Бір кездері аты дардай Ашысай өндіріс орындарын қайта қалыпқа келтіріп, тұрғындарды жұмыспен қамту мақсатында инвесторлармен келіссөздер жүргізілу үстінде. Толығырақ қазіргі ауылдың ахуалымен танысып қайтқан Мақсат Тоқсанбай тарқатсын. 1934 жылы Шымкент қорғасын зауытын салуға негіз болған Ашысай кенінің бүгінде сау тамтығы қалмаған. Дегенмен де табиғат қойнауындағы байлық әлі де баршылық. Осын ескерген шетел компаниялары осыдан бірнеше жыл бұрын Ашысай кен орнын сатып алуға ниеттенген. Алайда бұл бастама аяқсыз қалған. Салдарынан 2100-ден астам тұрғыны бар ауылда жұмыссыздық деңгейі артыпты. Жұмыс жоқ ауылымызда. Бәріміз бір үйден бір адам істесе, төртеуміз, үшеуміз отырмыз. Жұмыс жоқ. Перестройка оннан кейін болды, сол тоқтап қалды жұмыс бәрі. Сонымен бәріміз жұмыссыз, мына жолдасымда пенсияға шықпаған, жұмыс жоқ. Сонымен заводымыз мына кетіп тұр, сол заводтар ашылса, балдарымыз жұмысқа кірсе, әр үй мәз боп қалатын еді. Тұрғындардың осындай мәселесін негізге алған ауыл әкімі кен орындарын қайта жандандыруға атсалысатын алға тартты. Ол үшін табиғат қойнауындағы шикізаттарды өндіруге ниеттенген компаниялармен келіссөздер жүргізу жұмысы басталыпты. Қазіргі таңда енді инвесторлармен жұмыс жасап жатырмыз. Мынау шахтадан шыққан отход қалдықтарды қайта өңдеуге, яғни клинкерлерді қайта өңдеп, соны қайта іске қосуға, жарамдысын алуға. Бұған енді Рич Инвестмент жауапкершілігі шектеулі серіктестігі лицензия алды, биыл пайдалы қазбаларды барлауға, әзірге барлауға алды. Жалпы бұрынғы зауыттың орнына қайта жаңағы өңдеу орнын ашпақшы. Жүрдеген өздерінің бизнес жоспарларында, басқаларында осы 100 адамға жұмыс орнын ашамыз деп жоспарлап жатыр. Бұл жергілікті емес, бұл Қазақстанның компаниясы, Нұр-Сұлтан қаласында тіркеуде. Жалпы енді қазіргі таңда енді келіссөздер жүргізіп жатыр. Мына бұрынғы зауытта бұзылып кеткен ғой, енді соның астындағы зауыттың бұрынғы иелерімен келісімшарт жасап, соны қайтып алуға. Түсірілім барысында ауыл үшін аралап, ескі ғимараттардың қирандыға айналған көзіміз шалды. Бір кездері тонналап таза қорғасын өндірілген Ашысай ауылының дәл мынадай күйге түскені көңіл қынжылтады. Өткен күн елесінде қалған сол бір кен орындарын қайта қалыпқа келтіріп, тұрғындарды жұмыспен қамту және ауылдық инфрақұрылым мәселесін толық шешу мақсатында біршама істер қолға алынған. Мәселен, әзірге екі көшеге асфальт салынса, күніне 6 сағат берілетін ауыз су да өз шешімін табатын болады. Енді биылға, со 2020 жылға бізде мынау екі көшені орташа жөндеуден өткізбекшіміз. Ал енді орташа жөндеу болғанда бізде барлық жер тас жол, барлық жер көшелері тас бар, өзі 17 көше бар. Соның 14 көшесіне жалпы асфальт басылған. Енді 2 көшесі қалды. Со биыл енді 2 көшеге асфальт төселінеді, Құдай қаласа. Қазір конкурс нәтижелері аяқталып, қазір келісімшартқа отырудамыз. Енді мынау қазір карантинге байланысты жалпы шамалы баяулау жүріп жатыр. Жалпы енді осы алдағы аптада келіп жұмыстар бастайды. Одан бөлек енді 50 жаңа бағана орнаттық биылғы жыл 7 көшеге. Абай көшесі, Торлан көшесі, Сәбит Мұханов көшесі, Қалауова көшесі, Ерсі Қалауова. Сол барлығы сол 7 көшеге бағана орнаттық, 50 бағана, ол қазір іске қосылды. Ендігі жерде 100 адамға арналған жұмыс орны ашылған жағдайда жұмыссыздық деңгейін азайтуға өз септігін тигізбек. Сонымен қатар ел бесігі саналған ауылды көркейту ісі жандана түспек. Мақсат Тоқсанбай, Абылайхан Айдарбеков, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.